Жахан жаңалықтары. Молдовада тұтынушылардың құқығын қорғау орталығының мамандары жаңа жылдық жарқырағыш шамдарды сататын дүкендер мен жәрменкелерге тексеріс жүргізді. Нәтиже алаңдатады. Себебі олардың жартысынан көбі талаптарға сай емес. Кей тұрғындар осы материалдардың кесірінен ауруханаға түскен. Жылдың басты мерекесіне небары 10 шақты күн қалды. Кишинев көшелерінде де жаңа жылдық сан алуан шамдар жарқырай жанып, көзді арбайды. Дегенмен мамандар мерекеде барынша абай болуға кеңес береді. Себебі дәл осы жарқырағыш шамдардан қауіп көп. Қазіргі уақытқа дейін Молдовада 10 адам жарақат алып ауруханаға түскен. Мерекелік көңіл-күйді бұзбау үшін қауіпсіз шыршамен шамдар алуға жетті. Әсіресе шыршаларды безендіргі жарықтарға абай болған жөн. Олар барлық талапқа сай болуы тиіс. Бұндай безендіргіш шамдар көбіне көшелер мен жол асты өткелдерінде сатылады. Сатушылар олардың сапаларын дәлелдейтін құжатты қажет болған жағдайда көрсетуі тиіс. Өйткені көбі тиісті талаптарға сай келе бермейді. Сондықтан оларды шама келгенше арнаулы дүкендерден алған дұрыс. Негізі сапалы заттарды сатып алу керек. Ол үшін ақшаны аяудың қажеті жоқ. Как они попали в страну? Нашар товарлар елге қалай келді? Оларды кім жеткізді? Неге қадағаламайды? Олар бір жерден алынды емес пе? Әрине адамдар сапалы товар алғысы келеді. Мереке кезінде отшашулардан жарақат алғандар тіптен көбейді. Сондықтан адамдар мұндай заттарды сатып алмас бұрын, олардың қауіпсіздігіне көз жеткізіп алғаны жөн. Арайлым жақсылық қызы Ксения Михнева, Станислав Трифон, Хабар 24, Кишинев, Молдова.